Хабарымызды жалғастырсақ, өткен жылы шығыста 2 миллиард теңге қаржы игерілмей қалған. Бөлінген қаржыны Өскемен, Риддер қалалары мен Самар ауданы тиісті мақсатта тиімді пайдалана алмаған. Бұдан бөлек орманды заңсыз кесу және көктемгі су тасқын алдын алу жайы да сөз болды. Осы және өзге де мәселелер облыс әкімі Ермек Көшербаевтың басшылығымен өткен ведомство және жауапты қызмет басшылары қатысқан жиында сөз болды. Күн тәртібінде бірнеше мәселе қаралды. Өңірдің әлеуметтік экономикалық даму көрсеткіштері қорытындыланып, алдағы жарты жылдық жоспары таныстырылды. Жаңадан құрылған Катонқарағай және Марқакөл аудандарын қайта қалпына келтіру туралы айтылды. Айталық аудандардың қалыптасып, толыққанды жұмысты жүйелеулеріне республикалық бюджеттен 14 миллиард теңге қаржы қарастыру керек. Бұдан бөлек өткен жылы республикалық бюджеттен қаржының игерілуі туралы мәлімет берілді. Мәселен, 2 миллиард 4 миллион теңге қаржы игерілмей қалған, оның 263 миллион теңгесі Риддерде, 95 миллион теңге Самар ауданында. Ал 1,5 миллиард теңге Өскеменге тиесілі. Оның ішінде Өскемендегі жарықтандыруға тиесілі 600 миллион теңге тиісті мақсатқа бөлінбей қалған. Өскемен қаласы тұрғындарынан үнемі келіп түсетін шағымдардың бірі көшелерді жарықтандыру. Біз 21-ші ғасырда өмір сүріп жатырмыз, сондықтан жарықтандыру бірінші кезекте жүзеге асырылуы тиіс. Біз бұл мәселені шешу керек едік, алайда мәселе одан әрі қиындап кетті. Қызық жағдай, сіздер жарықты қоссаңыздар, енді біреулер оны қайта өшіреді. Не жағдай бұл? Мәселені бір жақты етіп шешіңіздер. Одан кейінгі мәселе орман шаруашылығы заңнамасының сақталуына байланысты болды. Өткен жылы орманда заңсыз ағаш кесу бойынша 40 факті тіркелген. Осы ретте орманды заңсыз кесу фактісі бойынша Марқакөл орман шаруашылығының басшылығына қатысты қылмыстық іс тергеуде. Келтірілген шығын көлемі 5 миллион теңге. Ағашты заңсыз кесу фактісі көбінесе Риддер, Өскемен, Пихта орман шаруашылығында тіркелді. Аталған фактілер бойынша қызметтік тергеу жүргізілді. Нәтижесінде 24 жауапты лауазымды тұлға тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Марат Құсайыновтың айтуынша, мұндай заңсыздықтардың орын алуына аумаққа жауапты орман күзеті қызметкерлерінің аздығы және қажетті арнайы патрульді көліктің жетіспеушілігі. Бүгінгі күні орта есеппен алғанда бір орманшы 3000 гектар аумаққа жауапты екен. Жиында көктемгі су басу қаупіне дайындық барысы да талқыланды. Қазір алдын ала мұз жару жұмыстарын жүргізу қажет деп танылған өзендер тізімі дайын. Ал келесі аптада ауқымды республикалық командалық штабтық оқу жаттығу өтеді. Облыстың азаматтық қорғау жүйесі, яғни жергілікті атқару органдары, мекемелер және азаматтық қорғау күштері мен құралдары 1 ақпаннан бастап жоғары дайындық режиміне көшірілді. Жағдай күрделене түссе, жалпы саны 2334 адам, 735 бірлік техника, 50 бірлік жүзу құралдары және 200 мотопомпалар топтастырылып, күштер мен құралдарды жөнелтуге дайын. Облыстық төтенше жағдайлар департаменті бастығы Ерғали Бахаев өз сөзінде су басу қаупі бар деген елді мекендерде қар тазалау жұмыстарын күшейту керектігін айтты. Әсіресе Глубокая, Тарбағатай, Ұлан және Шыманай аудандарында осы мәселеге аса мән берген жөн. Салтанат Кеңесбекқызы, Алексей Сафонов, Мақсат Нығметов, Алтай ақпарат.